Сабақтың тақырыбы. Бірқатар қимыл қозғалыс дағдылары 1-ші сынып. Оқу мақсаты. Негізгі дене қозғалыстарын және олардың қарапайым дене жаттығуларымен қалай байланысты болатынын білу. Сабақтың мақсаты. Оқушылардың дене бітімінің дұрыс қалыптастыруын, ептілік пен икемділікті, күштілікті дамыту және сымбаттылыққа тәрбиелеу. Сабақ кезіндегі қауіпсіздік ережелері. Мұғалімнің тапсырмасында көрсетілмеген жаттығуларды орындамаңыздар. Сабақта тәртіп пен реттілікті сақтаңыздар. Сабақтан мұғалімнің рұқсатынсыз кетпеңіздер. Жаттығу жасар алдында жақын тұрған қауіпсіз нәрсенің жоқтығына көз жеткізіп алыңдар. Аталған қауіпсіздік ережелерін ескере отырып, денемізді қыздырып, жалпы дамыту жаттығуларын орындаймыз. Қаламыздың басында жүріп жаттығуларынан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жүгіру жаттығулары. 10-15 секунд жүгіреміз. Жалпы дамыту жаттығуларын орындаймыз. Аяқты екпін деңгейінде ашамыз. Қолымыз белде. 1-ші мойын жаттығуларын орындаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуларын орындаймыз. Қолымыз иығымызда. Алдыға 2 рет, артқа 2 рет иығымызды айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз. Қолымыз белімізде. Белімізді солға 2 рет, оңға 2 рет айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығымыз. Қолымыз жемізде. Ішке 2 рет, сыртқа 2 рет айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуларды орындап болғаннан кейін бір орында тұрып 10 рет секіреміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жалпы дамыту жаттығуларын орындап болғаннан соң жүгіру жаттығуларын орындаймыз. Көрсетілген жаттығуларды бірнеше мәрте қайталап орындауға болады. Барлық жаттығуларды толықтай орындап болғаннан соң, тыныс алу жаттығуларын орындап, демімізді қалыпқа келтіреміз. Балалар, бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса, басбармақ әдісі арқылы сабақтан алған әсерімізбен бөлісеміз. Сау болыңыздар!